ТикТоктағы контент адам өміріне қауіпті. Сенаторы Геннадий Шиповских осылай деп, оны Қазақстанда бұғаттауды ұсынды. Ол үкімет басшысына жолдаған депутаттық сауалында ТикТок платформасында негатив контенттің көп таралатынын айтты. Мұндай мазмұндағы өнімдер балаларға психикалық және физикалық тұрғыда кері әсер ететінін жеткізді. Сонымен қатар аталған желі азаматтарының жеке деректерінің кибер қауіпсіздігі мен құпия болуына қауіп төндіретінін де атап өтті. ТикТок платформасы экстремизмді, радикализмді, сепаратизмді, шектен тыс қауіпті және моральдық құндылықтарға қайшы контенттерді анықтау және шектеу бойынша нақты алгоритмді ұсыну керек. Екіншіден, ТикТок платформасы жас балаларды онлайн қауіпті контенттен қорғау мақсатында YouTube Kids баламалы секілді балаларға арнайы арналған желі ұсыну қажет. Үшінші, 13 жасқа толмаған балаларын ТикТокта ата-анасының телефонынан кірген жағдайда міндетті түрде Face ID технологиясы арқылы бұғаттау механизмін қарастыру керек.